ас екен, алтын күміс тас екен. Шымкенттік мұғалімдер шіріген картоп жеп жатқанда Ақмола облысындағы Бестөбе ауылының тұрғындары даладан тас теріп жүр. Себебі бұл өңірдің бел-белесі толған алтын. Тасын уатпай-ақ топырағынан көсіп алып қорытып жіберіп, бір күн бойы еңбектенсең 5-6 грамм алтынды қиналмай аласың. Мұны естіп қайла күрегіңізді сайлап Бестөбе қайдасың деп тартып кетпеңіз. Қанша жерден алтынды аймақ болғанмен Бестөбенің маңдайдағы соры да беселі. Әлеуметтік ахуалы сын көтермейді. Жұрт жұмыссыз сенделіп жүр. Себебі тоқырау жылдары алтын шахтасын жекешелендіріп алған мекеме ауыл тұрғындарының бәріне қызмет тауып бере алмайды. Амалы таусылған жұрт қараусыз қалған шахталарға түсіп өз бетінше алтын қазады. Талай азамат сол шахталардың ішінде ауа жетпей тұншығып тасқа бастырылып мерт болды. Бірақ басқа күнкөрістің көзі жоқ. Бала шағаның қамшысын тұтас ауыл осылайша шыбын жанын шүбірекке түйіп тентіреп жүр. Алғашқы кеншілер келген 1932 жылдан бастап есептесек, аймақтан алтын өндірілгеніне биыл 80 жыл толады. Ал ауыл 80 жылда жасармаған, керісінше 80-ге келген қариядай селкілдеп тұр. Нұрбек Бекбаудың арнайы репортажы. Бестөбе мен Астананың арасы 200-дей шақырым. Ақмола облысына қарасты Степногор шаһарына бағынады. 7,5 мың тұрғыны бар. Тең жарымы алтынмен айналса. Қымбат металды күніге ұстайтынның күн көрісі жақсы болар дегенбіз. Алтын көсеумен от көсеп, алтын кесемен сорпа ішер деп ойлағанбыз. Осы ой үстінде ауылға келіп қалғанды да аңғармадық. Селк еттік, себебі жол селкілдек. Ал ауылдың ажары солғын. Табаның асты толған алтын, ауыл алтынның үстінде отыр. Біздер Астанадан алып шығып жеткенде осындай дәмемен келіп едік. Көргіміз келгені үлкен көрікті зәулім үйлер, коттедждер. Ал қарап тұрғанымыз мынандай үйлер. Ауылдың алтынның үстінде отырған ауылдың сиқы осындай. Балалар ағай бізді ғой енді. Пенсияға шықтық, неттік, енді қазір өсіп кеткен жастарға қиын. Өмір сүру қиын жастарға, балаларына қиын. Қымбат бәрі, киімдер бәрі қымбат. Бізде жол жаман. Степногорға барып қайту үшін жолымыз жаман, соны оңдамайды. Біздің міне көріп тұрсыздар, міне жолымыз ішіндегі жолымыз да жаман. Таксилар қымбат алады, автобус бір ақ рет қатынайды. Бестөбеде су қиын. Мына балада жаста ауырады. Мына су ылғай су ішіп жатқандарымыз. Жердің астынан. Ауырамыз. Тұрғындардың бұл айтқандарын тізіп алып ауыл әкіміне кірген біз. Қызметі барда құзыреті жоқ қой, қайтсын енді. Мәселені шешіп жатырмызбен бастады әңгімені. Біз енді қазақ алтынның беріп жатқан көмегі, мысалы, су мәселесінде қазақ алтын біздің мынау суға, судың жобасы жасалғанда, сонда бізге 36 миллион көмек көрсетті. 36 миллион қазақ алтын берді. Енді одан басқа айтатымыз, биылғы мысалы 900 орындық мектепке, сосын салынатын балабақшаға мектепке 24 миллион берілетін болды. Мынау балабақшаға 12 миллион. Оны да беріп атқан қазақ алтын. Әкім айтқан қазақ алтын мекемесі Бестөбенің басты инвесторы. Ауыл іргесіндегі алтын шахтасын жекешелендіріп алған. Кәсіпорын акциясының жартысы орыстардың қолында. Сондықтан болар, онда жұмыс істейтіндердің көбі ресейліктер. Ал ауыл тұрғындары некен саяқ, оның өзі көбіне қара жұмысқа қабылданады. Бізде өз адамдарымыз бар. Бестөбе өзінің мықты мамандарымен мақтанатын. Олай болса, неге сырттан әкеледі? Бұл қандай мәселеге апарады? Зауыт оларды әкелуі керек. Оларды тамақтандыру, айлығын төлеу, жатар орын дайындау керек. Ал жергілікті тұрғын босып жүр. Жұмыс жоқ келгендер. Көбі істегенде алдап. Амалдежға жұмыс жоқ. Өз айтқанда. Есекте Бестөбенің топырағы алтын. Бір тонна құм қиыршықты суға салып, ерінбей сүзгілесең 5-6 грамм алтын алуыңа болады. Сондықтан бестөбеліктер жұмыс жоқ деп қарап отырған жоқ. Өз бетімен алтын қазып күнелтеді. Оған түрткі мынау рудник басшылары. Әбден ысылған, тәжірибелі жергілікті жұртты жұмысқа алмайды. Мен де солардың бірімін. Амал жоқ, бригада құрамында кетем шахтының астына. Заңсыз алтын алу үшін. Музыка.
Бестөбеліктердің мұнысы заң алдында өрескел болғанымен ар алдында ақтауға тұрарлық дүние. Байлығымызды басқаларға бергенше бізде қызығын көрейік дейді. Мына үңгірлердің бәрін алтын іздеушілер қазған. Ничего не боюсь. Семью кормить надо. Голодно нам сейчас теперь. Жалаңғол жай күрекпен жарақтанған жігіттер алтынның қайда екенін, қалай табуға жеттігін бес саусағындай біледі. Керек десеңіз, асыл металды қорыту құюды да мықтап меңгерген. Хош, бұл жердің үстіндегі жұмыс, ал көбірек тапқысы келгендері шыңырау шахтаға түсуден тартынбай. Айлап, апталап жердің астына кетеді. Жанын шүберекке түйіп, сол сапардан қайтпайтындар да бар. Бір жұма жататын, көп болса екі күн, үш күн, бір ай жататындар болады, әр түрлі. Таңақпен түсесің, сосын оңай емес қой. Кейбіреу өліп те қалды, көбі өліп те қалды. Иә, оңай емес қой, тос, бәле миллион, тос. 20 жылда Бестөбе шахтасында жабай жолмен алтын өндіремін деп қанша адамның өлім құшқаны белгісіз. Суыртпақтап сұрағанмен ешбір айтпа. Есесіне сол 20 жылда 30 тоннадан астам алтын өндіргендерін жеткізді. Төменге түспекке біздер де бекіндік, алайда жабай шахтаға кіру қауіпті әрі тұрғындардың айтуынша мұны бақылайтын қылмыстық топ бар. Олар жергілікті халық өндірген алтынды арзанға сатып алып ақша тауып отырмыз. Амал жоқ. Кеніштің басшылығымен келісіп қазақ алтынның шахтасына кірдік. Каска тағынып арнайы көйлек киініп түсірілім тобы шахтаға түсті. Қазақ алтынның арнайы рұқсатымен 160 метр тереңдікке. Қайбір замандарда құлазып, босқа тасталып жатқан шахталар бүгінде тамырына қан жүгіріп, мынау кең дәліздерде адамдар табан тірей бастады. Жұмыс қызу жүріп жатыр демесек те, біразға шаруа табылды. 70-ке жуық адам ауысым бойынша жұмыс істеп тұрады. Қазақстанға әйгілі, Қазақстан қала берді, шет елге әйгілі алтын Бестөбенің алтына осы шахталарда өндіріледі. Шахтаның асты шылқыған су, ал мынау алтын қабырғалар. Айтпақшы, шылтырағанның бәрі алтын емес дейтін сөз бар еді ғой. Ал мұнда бәрі керісінше, қараңдағанның бәрі қыруар ақша тұруы мүмкін. Осы үшін апталап жата жастана жұмыс істейтіндер де бар. Сонда алып шығатындарыңыз бір апта бойы астынан қанша килограмм алтын? Қанша килограмм? Килограммда болмайды, там миллиграмм, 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 чөттерді, кішкене ғана. А төркін көріс қой, аштан өлемі. Қазақ алтының кеншілері заңсыз алтын өндіру бұрынғыдай тыйылғанын айтады. Қылмыстық топтардың да қарасы сиреген. Бұрынғы қылмыстар болған не байлығы тоқтатты. Қазір сәмі заңы істеп атыр сәмі. Рудникте жұмыс жақсы жақсы алға жүріп отыр. Бестөбе секілді алтынға бай мекен жер жаһанда сирек. Дүние жүзінде шақ елде бар. Ақшта, оңтүстік Африкада және соңғысы мынау біздің Бестөбеде. Бұл елді мекенде алтын қоры 1000 тоннадан асады дейді. Бүгінге дейін қазақ алтын мекемесі соның 50 тоннасын ғана өндірген. Әр жылда 1-1,5 тонна алтын шығарып шетелге сатады. Бірақ сол байлықтың үстінде отырған қазыналы өңірдің халқы қажыбақ отыр. Әркімге олжа болған бұл кенішті мемлекет меншігіне алу керек дегенді айтады тұрғындар. Нұрбек Бекбау, Советхан Жахиев, Апта Кезі.